бәріне сәлем керек арнасының көрермендері конфуцийдің отыз қағидасы қытайдың ұлы ойшылы конфуций ілімінің ерекшелігі мынада ол адамгершілік мәселелерін бірінші орынға қойған конфуций өз ілімін адам құндылығына бағыттаған ол алғаш рет адамның кісілік тұлғасы туралы ой қозғаған философ адам тумасынан жаман болып тумайды оны жаман да жақсы да ететін өскен ортасы ендеше оның пәлсапалық ойларына бір сәт назар аударып көрелік егер патша өзінің ақ пейілін адамгершілік істермен дәлелдемесе онда халық оған сенім білдірмейді ал халықтың сенімін ақтамаған патшаға адамдар да бағынбайды данышпан патшалық құрған кезде барлық жерде бейбітшілік болады данышпандық адамдарға қатысты өз барысын шынайы адалдықпен орындаудан тұрады білім шыңына үш жол апарады ойлау жолы бұл игі әрі қайрымдылық жол Оқсауға тырысу мен еліктеу бұл жеңіл жол тәжірибе жинау жолы ең құдыретті әрі абыройлы бейік жол егер біреудің тірі жүргенін көре алмасаң онда сенің жеңілгенің егер елде тазалық пен әділеттілік болса онда іс қимылың мен әрекетің еркін болады ал әділетсіздік тамыр жайған елде еркін жүргенің мен аузыңа ие болғаның дұрыс біреуден кек алғың келсе оған және өзіңе ор қаз ақиқатында өмір сүру жеңіл бірақ біз оны күрделендіріп жібереміз ұстамсыздық ұлы істі құрбандыққа Үш нәрсені қайта оралту мүмкін емес уақыт сөз және мүмкіндік сондықтан уақытты жоғалтпай сөзіңді әр сайлапып, сайлап мүмкіндігіңді жіберме миға ақыл кеңес біртіндеп жиналады бірақ оны өз қажетімізге жаратпай шөміштеп шашамыз аздап болса да мейірімді бола түссеңіз өмірде ақмақтықты да көп жасамайсыз адамдар бұрын өзін жетілдіру үшін ілім алатын ал қазіргілер жұртты таңғалдыру үшін білім алады барлық адамда сұлулық бар бірақ оны кез келген адам көре алмайды егер сені артыңнан біреу сөз етсе онда сенің алда келе жатқаның өмір сынағынан ешқашан сүрінбеген адам ұлы емес ол сынақтан құлап қайта тұрып кеткен адам мықты мақсатыңа жету қиындыққа айналса еңсең түспесін тек оған қатысты жоспарды қайта құр кейде енді қайталамау үшін қателік жасауға тура келеді өмірде өкінудің қажеті жоқ қайта одан қортынды шығарды одан әрі өмір сүруді жалғастыр өз мақсатыңа жылдам жету үшін күресіп жатсың ба мәселе онда емес маңыздысы мақсат жолында тоқтап қалмау егер біреу сені өкпелеткісі келсе алдымен оның өзіне ауыр тиеді мың шақырымға жол алғашқы қадамнан басталады таңертең шындықты естіп кешке өлуге болады сөз дұрыс ал әрекет айқын болғаны жөн қылмыстың ең ауыры жүріксіздік. үнсіздік олы дос ол саған ешқашан да опасыздық жасамайды біз өз көзімізге сенеміз бірақ оған сенуге болмайды біз өз жүрегімізге де сенеміз бірақ оған да сенуге болмайды есте сақтаңдар ақиқатында адамды тану оңай емес Бейлеуші, билеуші ал бағынышты бағынышты әке әке ал олдың ол болғаны дұрыс жолдары әр түрлі көрінетін адамдар жоспарды бірге құрмайды адамдар үшін адал қызмет алдым ба мінез қолқым жұртқа жайлы ма Достар мен қарым қатынаста адалмын ба маған үйреткенді қайталап айтып өнеге алып отырамын ба деп мен өзімнен күніне өш үрет сұраймын деген екен дайындаған берік бейсенұлы Масқап нүкте сайтынан алынды